Рецептіміз тауықтың филесінен рулет болады. Ішінде нори деген сушидің ішіне сыртын жасайтын нори. Нори для суши. Осындай қолданамыз. Любой магазинде сатылады. Бір жұмыртқа және де дәмдеуіш қосамыз. Оған бізде тұз, паприка, артық ештеңе қолданбаймыз. Мінекей паприка, тұз және де бір жұмыртқа. Біз норимізді дайындап қояйын. Куриный филе жасағанда қолымызға жабыспас үшін қазір су құйып аламыз. Куриный филемізді жақсылап араластырып аламыз. Мінекей осылай қолдарыңызды сулап алсаңыз, жасау оңай болады. Мінекей осылай дайындап алдық. Енді біз нориларымызды салып, рулетімізді ораймыз. Артық жерін кесіп алып тастаймыз. Осылай рулетімізді әдемілеп ораймыз. Мінекей. Міне осылай рулетімізді қазір духовкаға салып пісіріп аламыз. Біздің осындай куриный рулетіміз пісіп шықты. Ыстық. Міне осындай болып пісіп шықты. Суытып, суғаннан кейін кесеміз және тарелкаларымызға саламыз. Рулеттеріміз дайын пісті. Міне осылай. Мінекей тарелкамызға әдемілеп салып шығамыз.